Сәлем, сәлем, достар! Мен Баха KZ. Бүгін мен сіздерге топ 5 ең мықты ойындарды көрсететін боламын. Яғни ол өзіме ұнайды. Ал бізде бірінші ойын ол бесінші орында тұрған ойын, ол қазір көрсетеді. Ал бізде бесінші орында тұрған ойын ол міне, Hay Day. Бұл бізде бесінші орында тұр. Өте қызық. Сиыр ашасың, қысқасы, фермалық ойын. Ат ашасың, бәрін ашатын боласың. Бұны бұл көптеген уровеньге жетесің. Бұны мен өзім ойнап жатырмын. Өте қызық. Ал төртінші орында тұрған ойын ол бізде Ал бізде төртінші орында тұрған ойын ол Counter Strike, атыс, яғни бұны сетевой ойнауларыңа болады. Көптеген автоматтан скиндар басуға болады. Өте қызық ойын. Бұның аты, қараңыздар, жаттап алыңыздар: Special Force Group. Дұрыс емес оқысамдар, кешіріңіздер. Ал яғни бұл Counter Strike. Counter Strike десеңіздер, осы ойын шығатын болады. Міне, сыртын қарап алыңыздар. Ал үшінші орында тұрған ойын ол бізде Ал үшінші орында тұрған ол бізде Mortal Kombat X. Бұл өте қызық ойын. Бұл ойынды менің інім ойнайды. Бұл өте қызық. Төбелесесің, әртүрлі адамдарды ашуға болады. Бұл өте мықты, өте қызық ойын. Міне, суреттерін көреріңізге болады. Mortal Kombat X десеңіздер, шығады. Міне, көптеген адамдар ашуларыңызға болады. Сырты, міне, мынандай болып тұрады. Ал екінші орында тұрған ойын ол бізде Ал екінші орында тұрған ол бізде, әрине, Майнкрафт. Майнкрафт өте қызық ойын. Майнкрафтта түрлі заттар істеуге болады. Портал ашуларыңызға болады. Майнкрафттан үй соғуларыңызға болады. Атқа мінулеріңізге болады. Міне, ода зомби да болады. Пойыз өткізесіздер. Міне, көрдіңіздер ме? Бронза киесіздер. Кәдімгі шын өмірдегідей өте қызық ойын. Ал бірінші орында тұрған ол ойын сіздерге айтайын ба? Бірінші орында тұрған ойын ол Clash of Clans. Өте қызық, өте мықты ойын. Түрлі адамдар бұда да ашуларыңызға болады. Түрлі жерлерге жасауларыңызға болады. Ал бұл обновить етілген соң, ратуша 12-шісі ашылды. Міне, өздеріңіз достарыңыздармен бірге клан ашуларыңызға болады. КВ бастауларыңызға болады. Ол КВ-да, әрине, сіздер жеңулеріңіз керек. Міне, көрдіңіздер ме? Міне, өте қызық. Ал сырты ол сыртында, ой, кешіріңіздер, міне, сырты, міне, мынандай, мына сурет тұрады. Қараңыздар, міне, мына сурет тұрады. Сау болыңыздар! Ұнаса, лайк басып, менің каналыма тіркеліңіздер. Каналымның аты Баха KZ. Сау.